Ақтөбеде өзен жағасынан екі адамның өлі денесі табылды. Полицияның мәліметінше, мәйіттерде зорлық-зомбылық белгілері бар. Мәйіттер қоғамдық моншаға қарсы беттегі Елек өзенінің жағасында жатқан. Оны сол жерден өтіп бара жатқан тұрғын көріпті. Жедел тергеу тобы жасақталып, оны облыс прокурорының өзі басқарып отыр. Тексеру кезінде марқұмдардың 27 және 31 жастағы Ақтөбе қаласының тұрғындары екені анықталды. Оларды пышақтап немесе атып өлтірген болуы мүмкін. Бірақ прокуратура оны ашып айтпады, тек қинап өлтіру белгілері бар дейді. Көрсетілген мекенжай бойынша бұталардың арасынан 1991 жылы туылған Көшкенбаевтың және 1995 жылы туылған Төлеевтің зорлықпен өлім белгілері бар мәйіттері табылды. Аталған дерек байланысты Алматы ауданының номер 3-ші қалалық полиция бөлімімен Қылмыстық кодексінің 99-ші бабының 1-ші тармағының 2-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды.